Шымкенттік оқушылар зағип жандардың еркін жүріп тұруына мүмкіндік беретін құрылғы құрастырды. Электронды білезік ерекше күтімді қажет ететін азаматтардың аяғына тағылады. Сол арқылы ол айналасындағы артық заттарды діріл арқылы сезінет дейді өнертапқыштар. Жаңа құрылғыны алғаш болып қала тұрғыны Ақжүніс Тайтереева қолданып көруде. Оның оң жақ көзінде ісік пайда болған, екінші жанарын сақтап қалу үшін 5 жасында ота жасап көз алмасын алып тастаған. Ал 9-шы сынып оқып жүргенде сол көзіне ауырлық түсіп, көру қабілетінен мүлдем айырылған. Оқушылар жасап шыққан көмекші құрал сынақтан өткізіп жүрген жанның айтуынша, құрылғы әр түзетуден өткен сайын ыңғайлығы артып келеді. Осында құрылғы заттар керек деп ойлаймын негізі. Жүруге ыңғайлы. Жүруге де ыңғайлы. Айналаны сезуге де ыңғайлы. Сезуге, иә. Көшеде емін-еркін жүріп тұрғанға керек нәрсе ғой, керек зат қой негізінде. Жоба авторлары бұл білезікті жасауға әлеуметтік желідегі көру қабілеті төмен блогер бала ықпал еткенін айтады. Ерекше жоба республикалық байқауда 1600 қатысушының ішінде үздік 9-дыққа енген. Аяққа тағылатын құрылғы электронды білезік 1 метр ара қашықтықтағы нысанды сезіп, иесіне діріл арқылы белгі береді. Бұл браслет осы ультразвуковый датчиктердің арқасында 1 метр арқасында пайда болған объектлерді, заттарды көре алады. Және де сол арқылы өзінің қолданушысына вибрация, яғни діріл арқылы оны хабарлап береді. Үстіндегі екі ультрадыбысты датчиктер, олар 1 метр арашықтағы объекті көру үшін арналған, ал астындағы ультрадыбыстар болса, осы баспалдақтардың бар немесе жоқтығы жайлы ескертеді. Бұл құрылғыны ішкі құрылысы Arduino-мен жасалынған.